Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріміз. Халықаралық экспо көрмесі алаңында Қарағанды облысы өнерпаздарының гала-концерт өтті. Мерекелік шараға 10 мыңға жуық адам жиналды. Қарағанды облысында қасқырларды атуға 2 жылға мораторий жариялануы мүмкін. 3 жылдық есеп бойынша Қарағанды облысында көкжалдардың саны бірден 4 есеге кеміген. Аймағымызда ең үздік БТР экипажы мен ең үздік жүргізуші анықталды. Толығырақ жаңалықтардан көріңіздер. Халықаралық экспо көрмесі алаңында өткен Қарағанды облысы өнерпаздарының гала-концерті көпшіліктің көңілінен шықты. Ұйымдастырушылардың есебі бойынша амфитеатрда өткен шараны тамашалауға 10 мыңға жуық адам жиналған. Мерекелік көңіл күйге елордадағы күрт бұзылған ауа-райы әсер ете қоймады. Көрермендер бағдарламаның соңына дейін өнерпаздарға ыстық ықылас пен қошемет көрсетті. Гала-концерт Астана қаласындағы Қарағанды облысының мәдениет күндері аясында Экспо 2017 халықаралық көрмесі аумағында өтті. Құрметті қонақтар қатарында Қазақстан Республикасының жауапты хатшысы, президент әкімшілігінің қызметкерлері мен министрлер, бас прокурор мен Астана қаласының әкімі бағдарламаны тамашалады. Сондай-ақ гала-концертке сенаторлар мен мәжілісмендер, қоғам қайраткерлері мен елбасының замандас құрдастары да шақырту алған. Арқа жерінің өнер майталмандары мен елімізбен алыс жақын шетелдерге танылған отандық эстрададағы жерлестеріміз бір сахнада өнер көрсетті. Қарағанды облысы өте дарынды адамдарға, өнер адамдарға өте мол жерде есептеймін. Мен өзім Астанада жетекші әншісі болсам да, Астана опера театрының, бірақ өте жақсы сезіммен мен осы концертке қатысайын деп отырмын. Той тойға ұласа берсін, осындай жақсылықта аспанымыз ашық болсын, осындай мерекелер көп болсын. Тек қана жақсылықта, қуанышта, осындай бейбітшілікте кездесе берейік. Гала-концертке 400-ге жуық қарағандылық әртіс қатысты. Бір сахнада, бір уақытта симфониялық, академиялық және джаз оркестрлары өнер көрсетіп көпшілікті таңдай қақтырды. Ал қос оркестр дирижерлерінің шығармашылық жарысы елдің делебесін қоздырып қызыққа бөледі. Сондай-ақ елорда жұртшылығы еліміздегі жалғыз музыкалық театр майталмандарын өте жылы қабылдады. Ұлттық билер мен заманауи степ түрлеріне ұласқан хореографиялық қойылымдарды тамашалағанда көпшілік өнерпаздармен бірге биледі. Қазақстандық эстрада жұлдыздары да тығыз жұмыс тәртіптеріне қарамастан жерлестеріне қолдау көрсетіп, экспо алаңында өнер көрсетті. Гала-концертте халықтың сүйікті өнерпаздары Бекболат Тілеухан, Қыдырәлі мен Қарақат, Ерлан Көкеев бастаған КСМ тобы, Ұлытау, Формат, Арнау топтарда өнер көрсетті. Бір жарым сағат, бір минутте өтіп кетті, сондай қызық бір үлкен бағдарламамен келіпті. Мына өнерін көрсеткенде мен ойлаймын, енді осы Қарағанды облысынан артық ешкім көрсете алмас шығар. Неге десеңіздер, бүкіл Қазақстанның халық артистері бәрі осында шықты. Осы Қарағанды күндері Астанада болып жатқан естіп келдік көруге, өте керемет өтуде. Қарағанды біздің үнемі алда ғой, қай жағынан болса да бүгінгі концерт ұйымдастырылуы барлығы тамаша, керемет әсердемін. Браво! Енді біздің Қарағанды облысы тек қана кен орны емес, мәдениет өнер орталығы ғой. Өзіміздің республикамыздың бір мақтанышы. Қай жерде осы Қарағанды мақтанышы? Желдің кішкене қатты болғаны істемепеді, өлеңі әнді тамаша болды. Соны ризамыз. Сондай гала-концерт барысында жаңа екі музыкалық туындының тұсауы кесілді. Оның алғашқысы Астана мен экспо көрмесіне арналса, екіншісі Сарыарқа жері тақырыбында болды. Соңғысын еліміздің өнер қайраткері Ерлан Көкеев КСМ тобымен бірге үш тілде орындап шықты. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Астана қаласындағы ұлттық академиялық кітапханаға Сарыарқа кітапханасы жинағының 100 томдығын, Әлихан Бөкейханның шығармаларының 15 томдығын және Қаз дауысты Қазыбек би басылымының 2 томдығын сыйға тартты. Облысымыздың елордадағы мәдени күндер аясында ұйымдастырылған кездесуге жазушы, әдебиетшілер мен ғалымдар қатысты. Жиын барысында елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының іске асырылуы, рухани мұраны танымал ету мәселелері талқыланды.
Сарыарқа кітапханасы бірегей сериясы Қарағанды облыстық әкімдігінің қолдауымен рухани мұра мемлекеттік бағдарламасының шеңберінде басып шығарылған. Антологияның ішінде 352 автордың туындылары жиналған, ал 15 томнан құралған Әлихан Бөкейханның шығармалар жинағы бүгінгі таңда ең ауқымды болып табылады. Алғыс ретінде Ерлан Қошановқа ұлттық академиялық кітапхананың оқырман билеті табыс етілді. Кездесу барысында туған жер бағдарламасы шеңберінде Қарағанды облысында киелі жерлерге экспедиция жасап ғалымдар мәдениет және өнер қайраткерлерінің съезін ұйымдастыру ұсынысы тасталды. Аймақ басшысына бұл бастама ұнады. Ерлан Жақанұлы осы мәселені көп кешіктірмей шешуге уәде берді. Кездесуге қатысушылар Астанадағы Экспо халықаралық көрмесінің өткізілуінде назардан тыс қалдырмады. Кеншілер шаһарын өркендетуге бағытталған жаңа пилоттық жоба ұсынылды. Аталмыш бағдарлама Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен жиын барысында Қарағанды облысының әкімінің орынбасары Алмас Айдаров пен қала мен аудан әкімдері өндірістік ұйым өкілдеріне таныстырылды. Енді қарағандылықтар кәсіпкерлерге өндіріс ошақтарын соңғы технологиялық құрал-жабдықтармен жандандыру үшін қолдау тауып, мемлекеттік гранттарды ұтып алатын мүмкіндік бар. Нұр Отан партиясының қарағандылық филиалы Қарағанды облысының әкімдігімен және технологиялық даму ұлттық агенттігі акционерлік қоғаммен бірлесе инновациялық гранттарды түсіндіру мақсатында семинар өткізді. Онда сала басшылар алға қойған жоспарларын баяндады. 2013 жылы аталмыш агенттік Байтерек ұлттық холдингінің құрамына кіреді. Мұндағы басты мақсат еліміздегі инновациялық жұмыстарға барынша қолдау көрсету, дейді Марат Омаров. Сонымен қатар ағымдағы жылдың нақты міндеттеріне тоқталып, елбасы айтқан тапсырмаларға жіті назар аударуымыз керек деді. Гранттың алғашқы бағыты бойынша 400 миллион теңгеге дейін бөліп қолдау көрсетеміз. Өндіріс ошағының технологиялық дамуына ден қойылады. Мұнда шетелдік инновациялық технологияларды елімізге алып келуге көмек көрсетеміз. Яғни құрал жабдықтың 50% біз өтейміз, ал 50% өтеу өндіріс басшысына міндеттеледі. 2011 жылы технологиялық даму ұлттық агенттік акционерлік қоғамы 12 миллиард қаржыны 328 инновациялық гранттарға бөлген болатын. Гранттардың басым бөлігі шетелдік технологияларды еліміздегі өндіріс ошақтарына қолданыс қалып, осы күнге дейін бірқатар жетістіктерге жетіп үлгерген компанияларды өркендетуге мүмкіндік жасау. Коммерциализацияға бөлінетін гранттардың көлемі 200 миллион теңгеге дейін. Инновациялық гранттар қайтарымсыз түрде қаржыландырылады. Бұдан бөлек бұрын-сонды гранттардың 9 түрі ұсынылса, бүгінде 3 түрі ғана беріліп, және де бір ерекшелігі белгіленген лимит көлемі жоғары. Алғаш рет өтінімдер қағаз түрімен қатар онлайн режимде де қабылданады. Гранттарға үміткерлер 2 тамыздан бастап 2 қазанға дейін өтініш бере алады. Аяжан Ералқызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламызда стрит-воркаутпен айналысуға арналған спорт алаңы ашылды. Жаттығу жабдықтарын орнату үшін Қазақстан Республикасының ұлттық олимпиадалық комитеті, мәдениет министрлігі және облыс әкімдігі қаржылай қолдау көрсеткен. Алаңның ашылуына Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев және Қазақстандық стрит-воркаут федерациясының президенті Дамир Муминов қатысты. Бүгінде стрит-воркаут алаңдары Пришахтинск, Майқұдық елді мекенінде, сондай-ақ орталық мәдениет және демалыс саябағында да бар. Кезекті жаттығу кешені шаһарымыздың оңтүстік-шығыс ауданында бой көтерді. Алаңның ашылуына қала басшыларымен қатар спортшылар мен жергілікті тұрғындар жиналды. Салауатты өмір салтын ұстанатын стрит-воркаутшылар кермелерде, горизонтальді баспалдақтарда түрлі жаттығулар жасап, көпшіліктің бұл спорт түріне деген қызығушылығын оятты. Эта площадка является 37-й площадкой. Бұл спорт алаңы Қазақстандағы 37-ші алан. Яғни біз республикамыздың барлық қалаларында стрит-воркаут алаңын ашып жатырмыз. Халыққа салауатты өмір салтын ұстануды насихаттау мақсатында көптеген шаралар атқарылуда. Біз де жергілікті тұрғындарды осы алаңға келіп, жаттығу жасауға шақырамыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өткен жылы Қазақстан Халқы Ассамблеясында стрит-воркаутты дамыту жөнінде тапсырма берген болатын. Елбасының жарлығынан бері спорттың осы түрін дамытуға үлкен көңіл бөлінуде. Бұл бастаманы Қазақстан Республикасының ұлттық олимпиадалық комитетінің президенті Тимур Құлыбаев та қолдады. Для нас это, конечно, бұл біз үшін өте қуанышты жаңалық. Ашық аспан астында кез келген адам осы алаңға келіп, қалағанынша спортпен айналыса алады. Стрит-воркаут алаңы ұлттық олимпиадалық комитетінің, мәдениет министрлігінің және облыс әкімдігінің қолдауымен жүзеге асып жатқандығын айта кету керек.
Стрит-воркаут алаңын құру үшін 5 күн уақыт кеткен спортпен айналысуға қажетті құралдардың барлығы Қазақстанда жасалған дейді ұйымдастырушылар. Шараның басты мақсаты жастарды салауатты өмір салтын ұстануға және спортпен айналысуға шақыру. Спорт алаңына кез келген адам келіп, тегін жаттыға алады. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында қасқырларды атуға 2 жылға мораторий жариялануы мүмкін. Бұл жайында орман шаруашылығы мен жануарлар әлемінің комитетінің өкілі хабарлаған болатын. Себебі 3 жылдық есеп бойынша Қарағанды облысында көк жалдардың саны бірден 4 есеге кеміген. Дегенмен қасқырды аулауға салынған тыйымға 4 түлік асыраушы шаруа қожалық жетекшілері қарсы болып отыр. Еліміздің 4 облысында орман шаруашылығы мен жануарлар әлемінің комитеті қасқырларды аулауға 2 жылға мораторий жариялауды ұсынған болатын. Себебі Қарағанды, Ақмола, Ақтөбе мен Қостанай облыстарында соңғы жылдардағы есеп бойынша түс тағысының саны айтарлықтай азайған. Мәселен, 2015 жылы Қарағанды облысын 2000-ға жуық көкжал мекендесе, 2016 жылы 1600-ға кеміді. Ал 2017 жылы бұл көрсеткіш бірден 500-ге дейін түсіп кеткен. Жабаяңның бір түрінен мүлдем айрылып қалмау үшін де жазықты аймақтарда бұл мораторийді енгізу қажет дейді Абай Сәбитұлы. По информации комитета лесного хозяйства и животного мира. Еліміздің жазық дала аймақтарында мораторий енгізу қажет. Себебі өздеріңіз көріп тұрғанда қасқырлардың саны жыл сайын азайып келеді. Егер де бұлай жалғаса берсе, онда жыртқыштардың бұл түрі мүлдем жойылып кету қаупі бар. Қандай жағдайға қарамастан біз жыртқыш аңдардың түрін сақтап қалуға тырысуымыз керек. Ал саны жағынан көбейіп, қоғамға қауіп төндірген жағдайда қар көліктерімен аулауға рұқсат етіледі. Бірақ әр жануарды аулайтын өз мезгілі бар. Сондай-ақ еліміздің өзгеде аймақтарында қарда жүруге арналған көліктермен аңаулауды оның ішінде қасқырларды атуға министерлік тарапы тыйым салмақшы. Шенеуніктердің сөздерінше, аңшылар қарда жүретін көліктермен қасқыр аулауға шыққан сыңай танытып, сирек кездесетін жануарларға да оқ ататын көрінеді. Алайда бұл шешім төрт түлікті асырап күн көріп отырған шаруалардың наразылығын тудыруда. Тілеубек Есенбекұлы Шет аудандық шаруа қожалығының қауымдастығының төрағасы. Шаруа жыртқыш саны көбейсе азық іздеген көкжалдар елді мекендердің берекесін қашыру мүмкін деген күдік білдіреді. Сөз туы мүмкін, қызыл кітапқа кіргізеді. Мен ойымша осында кішкене артықшылық бар. А біздің арқада мына таулы жерлерде қасқырды атқан дұрыс деп ойлаймын. Жаңағы ел көбейіп, арқар көбейіп керек. Сонан кейін анау жезғанның ар жағындағы өзендердің бойында, Үшмердің бойында, Бұландының бойында, Білеутінің бойында қасқырлар сол өзенді, құрғақ өзенді күзде жағалап аң аулау киік аулайды. Сонда солтүстіктен келе жатқан киіктерді жаңағы өзеннің жиегінде қырып тастайды кейде. Соны өзенін жағалап жүретін болсаң өліп жатқан киіктерді көресің осы октябрь айында. Сонда жаңағы қасқырлардың кәдімгідей жасаған заготовкасы қысқа. Айта кетейік, осыдан 3 жыл бұрын әлеуметтік желілерде қоғам белсенділері мен табиғат жанашырлары жыртқыштардың саны азайып бара жатқандығын айтып дабыл қаққан болатын. Алайда бүгінде мораторий жарияланатынын естіген белсенділердің пікірі екіге бөлінді. Бірі бұл пікірді қолдаса, бірі қарсы пікір білдіріп жатты. Биылғы қыста Қарқаралы маңында Кавказ итін қасқырлар талап кеткен болатын. Алып итке шамасы келсе, әрі қаратай не боларын ойлай беріңіз. Қанша уақытқа дейін қасқырларды атуға тыйым салады екен, ал егер тағы да ауылдарға шабуыл жасаса не болады? Ағымдағы жылы табиғатқа келтірген зиянды әрекеттер үшін айыппұл көлемі өскен болатын. Мәселен, заңсыз ауланған елік пен қабан үшін 250 айлық есептік көрсеткіш, ал киікті аулағандар 350 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін болады. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда ең үздік БТР экипажы мен ең үздік жүргізуші анықталды. Әскери қызметкерлер арнайы полигонда броньды транспортерлар мен ауыр техника биатлонын өткізді. Жарысқа әр өңірден келген 9 әскери бөлім командалары мен 39 жауынгер қатысты. Сайыс Қарабас оқу жаттығу орталығында өтті. У
Орталық өнерлік қолбашылығы ұлттық ұланын емдастырумен өткен екінші кезен өз мәресіне жетті. Мұнда жауынгерлер әртүрлі кедергілерді бағындыру қабілеттерін көрсетіп, жылан, көпір, көлбеу, эстакадасында жаттығуларды орындады. Сондай ақ қозғалыс барысында БТР-80 көлігінен нысанаға оқ жаудырды. 66-37 әскери бөлімнің сарбасы Сүбірбек Әмірбек жауынгер пулеметші мамандығын игерген. Алматы облысына қарасты Қаракемер әскери бөлімінде 2 ай уақыт өз шеберлігімді шындадым дейді. Айтуынша байқаудағы жаттығулар еш қиындық тудырмапты. Ең бастысы өз-өзіне деген сенімділік болу керек дейді БТР биатлонына қатысушы. Первый раз прохожу. Ощущение. Сайысқа бірінші рет қатысып отырсам да еш қобалжу білінбейді. Бастысы алға ұмтылып мақсатқа жету. Барлығы да жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Бронды таны қызметінің бастығы Арсен Шаймерденұлын сөзінше, дәстүрге айналған байқауда жауынгерлер түрлі кедергілерден өтіп, шеберліктерін шындайды. Сонда яғы бұйыл бітірген әскери институттың түлектері жас лейтенанттармен бірге оқу әдістемелік сабақтарын жүргізді. Онда БТР техникаларын қалай жүргізу, қауіпсіздік шараларын дұрыс қолдана білу және ату жаттығуларын үйретеді. Жалпы сайыс 9 бөлімнен тұрады. Тапсырмаларды мүлтіксіз орындап, үздік нәтиже көрсеткендері қорытынды үшін республикалық кезеңге жолдамалады. Осы кезеңнің қорытындысы бойынша үздік анықталған экипаж мен жүргізушілер орталық өңірлік қолбасшылығы генерал-майор Ботақановтың кубогымен және арнайы грамоталармен марапатталады. Сайыс қорытындысы бойынша ең үздік жүргізуші атағын Теміртау қаласының 55-16 әскери бөлімінің жауынгері Кәкен Жан Тілеу жеңіп алды. Ал ең үздік БТР экипаж аталымы Петропавлсы қалалық ұлттық Ұлан әскери институты командасына бұйырды. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы нөмірі 27-ші жалпы білім беретін орта мектепте денсаулығында кемшіліктері бар 119 оқушы білім алуда. Мұнда ерекше қажеттілігі бар балалар білім алумен ғана шектелмейді. Мектепте оқушылардың шығармашылық және интеллектуалды ой өрісін дамыту үшін жағдай жасалған. Балалар сурет салып, қолданбалы өнермен де айналысады. Инклюзивті білім берудің қаламызда жүзеге асырылуы жайында толығырақ келесі материалда. 2012 жылдан бастап Қарағанды қаласының номер 27-ші жалпы білім беретін мектебі коррекциялық педагогика ұлттық орталығының экспериментальдық аланы болып табылады. Мұнда ерекше қажеттіліктері бар балаларды оқытуда барлық жаңа әдістер мен технологиялар сынақтан өткізілген. Мектепте денсаулығында кемшіліктері бар 119 баланың 47-сі 5 арнайы сыныпта, 52-сі инклюзивті және 20 бала мектепке дейінгі арнайы дайындық сыныбында білім алады. Барлығына арналған адаптация мектебі эксперименталдық бағдарлама аясында 3 лицейлық сыныбымыз бар. Сонымен қатар мектепте арнайы мамандар балалармен жұмыс істейді. Олар дефектолог, логопед, психолог, психиатр, дәрігерлер. Мамандар әр баламен жеке-жеке жұмыс жасайды. Ерекше қажеттіліктері бар балаларды барлық мектептерде оқыту бұл біздің елде ғана басты мәселелердің бірі емес. Бірақ Қазақстанда, әсіресе Қарағандыда осы тақырыпқа ерекше көңіл бөлінген. Мектеп ұжымы денсаулығында кемшілігі бар балаларға тек білім беріп қана қоймай, дене шынықтыру, шығармашылық және интеллектуалды әлеуетті дамыту үшін жағдай жасаған. Мұғалімдердің айтуынша, ерекше қажеттіліктері бар балалар неғұрлым ертерек білім алуды бастаса, соғұрлым жетістіктерге жетеді. Ерекше қажеттіліктері бар балалармен жұмыс тәжірибесі коррекциялық дамыту неғұрлым ерте басталса, соғұрлым келесі кезеңдерде нәтиже болатындығын көрсетеді. Осы мақсатта бастауыш сыныптарда мұғалімдер жауапты қызмет мамандарымен бірлесе жекелей бағдарламалар дайындайды. Жұмыс жоспарына коррекциялық компоненттер енгізіледі. Балаларды оқытуда ұсыныстар жасалады. Башлыкова Оксананың қызы Маринаның номер 27-ші білім беретін орта мектепте білім алып жүргеніне 4 жыл болыпты. Оның айтуынша мектепке барғаннан бері қызының өмірінде оң өзгерістер болған. Оксана мектеп ұжымының әлі де Маринаға көп көмегі тиетініне сенімді екенін айтты. Қызым Марина бұл мектепте оқығалы өмірінде біршама өзгерістер болды. Яғни білім деңгейі жоғарылады. Дефектолог, психолог, логопед мамандары баламен жұмыс жасайды. Марина сабақтан тыс уақытта акварелька, домисолька үйірмелеріне жиі барып тұрады. Мен осы мектеп ұжымына алғысымды білдіргім келеді. Инклюзивті оқыту ерекше мұқтаждықтары бар балалардың жалпы білім беретін мектептердегі оқыту үрдісін сипаттауда қолданылады. Педагог мамандары білім беру процесіне ата-аналар мен мұғалімдер қатысу керек деп санайды. Қысқа мерзім аралығында аталмыш мектептің мұғалімдерінің тәжірибесі бүкіл Қазақстан бойынша қолданылуы мүмкін.
Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп жасқа дейінгі балалар салауатты өмір салтын дұрыс ұстануға үйренуде. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы Ақжарқын балабақшасымен бірге денсаулық фестивалін өткізді. Балабақшаға денсаулық үшін. Осы ұранмен Ақжарқын мектепке дейінгі мекемесінде денсаулық фестивалі өтті. Мұнда балалар үш командаға бөлініп, көңілді ойындарды өткізді, қарапайым жаттығуларды орындады және ән нөмірлерін көрсетті. Сондай-ақ бүлдіршіндер құзыретті, бірақ өте қатал емес қазылар алқасын бағалады. Жарыстың нәтижесі бойынша әрбір команда құрмет грамотасымен марапатталды. Бағдарлама барысында балалар ата-аналарымен және тәрбиешілермен бірге салауатты өмір салты туралы ғылымды түсінді. Алас уақытында алма тәріздес витаминдер қоймасын алды. Индастырушыларын айтуынша, денсаулық тек физикалық жаттығулар мен спорт түрлерін ғана емес, сонымен қатар әр түрлі аурулардың алдын алуында қамтиды. Сегодня проводились мастер-классы для родителей. Бүгін ата-аналар үшін шеберлік сыныбын өткіздік. Денсаулық туралы не білеміз? Суық тигізіп алмаудың алдын ала шаралары қандай? Соған байланысты әртүрлі көрмелер мен викториналық ойындар жүргіздік. Сондай-ақ балалар арасында инфекциялық аурудың алдын алу мақсатында бізбен бірлесіп жұмыс жасаған Ақжарқын жекеменшік мекемесіне және ата-аналарға алғысымды айтамын. Денсаулық фестивалі республикалық масштабтағы шара екенін атап өту керек. Сенбі, яғни 9-шы 42 күні балалар үлкен фестивальға қатысады. Сондай-ақ бүлдіршіндер қаламыздың оқушылары, студенттері және қала тұрғындарымен бірге орталық саябағында таңғы жаттығуларды жасайды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.